Чехия республикасының бизнес өкілдері медицина, ауыл шаруашылығы, жеңіл өнеркәсіп және туризм саласына инвестиция салуға қызығушылық танытып отыр. Бүгін Шымкент қаласында өткен Қазақстан және Чехия бизнес форумында осы бағыттағы бірқатар өнеркәсіп жобалар талқыланды. Басқосуда агроиндустриалды аймақтағы мүмкіндіктер, инвесторларға жасалатын жеңілдіктер жайы айтылды. Чех бизнесмендерін Шымкенттің географиялық орналасу орны қызықтырып отыр. Өйткені өнеркәсіп өнімдерін Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі арқылы Орта Азия елдеріне экспорттауға мүмкіндік мол. Оның үстіне Шымкенттің іргесінен ірі транспорттық логистикалық орталық жасақталып отыр. Бұл кездесудің соңында біз осы Чехия мемлекетіндегі қазіргі жүзеге асып жатқан ірі технологияларды, заманауи технологияларды осы біздің өндіріс саласына енгізу және де біздің кәсіпкерлерді алдағы уақытта осы Чехия республикасына барып тәжірибе алмасуға, яғни бизнес өкілдері бастаған топ алдағы уақытта іскерлік қарым-қатынасты жалғастырады деген сенімдеміз.